Уағалейкум ассалам деп жауап беріп жүр, қазақ сендер қалай? Оңай ма? Болады. Егер бізге егемен ел болдық, бізге бәрі болу керек қой қазір. Ешқандай нені түнге жалтақтаймыз, баяғыда мақұл жалтақтадық, орталық Мәскеуге. Ол кезде қазіргі 15 республиканың бәрі, қазір Астана, бізде Астана сияқты, ол жерде Мәскеу еді, білесіңдер оның бәріне. Сондықтан Мәскеу үшін тырп етпейтін, біреуді декан қылатын болса, біреуді ректор сайлайды, енді ректор ол сама сабай, енді декан, я болса жа кафедраны ауыстырудың өзінде солардың міндетті түрде несі керек етін қолдары. Қазір енді тәуелсізбіз, құдайға шүкір, шүкіршілік етеміз. Міне 30 жыл өтіпті, 30 жыл турамда сендердің жанында ғалымдар болған көтеріміз. Осы сый ғой бұрынғы бұл. Иә, мына ғалым сатпаев бойында жатақханалар бар еді бұның, иә? Жаңа қайрат марқұм бауырым ғой, енді сол сыйға арасында жаңа жылынып сол сыйдың тоғжан деген біздің бөлеміз оқыған осында, ол кезде үшінші курс па 65 жылғы, сол тоғжанның жатақханасына кіріп шай ішіп алдым жылынып деген, сол жаңа 17 күн суықта неде, соған есіме алып тұр ғой, енді есіме түсіп тұр. Енді көтерілістің бұл себебі не өзі? Себебі салдары. Енді алдымызда ондай жағдай қайталанбас үшін не істеуіміз керек? Совет өкіметі сонау бізді совет өкіметіне дейінгі ақ патшаның өзінде билеген кезде, біз негізі ақ патша бізді орыстар жаулап алған жоқ, біз өзіміз құлдық қамын киіп алып бар. Оны білесіңдер ме? Ең бірінші бізде енді жоңғар шапқыншылығы болды, оларды жеңдік, бас біріктірдік, оған дейін жаңағы ру-руға бөліп, жүз-жүзге бөліп, қырғи қабақ соғысып, өз ара бірімізді түркпектеп сүйтіп жүрген қазақ етіміз, абай айтқандай, бұл қазақ өзі тыныштық көксейді, тыныштық бере алсын, түркпектеп, бір-бірін түркпектеп бәлездейді деген сондай жағдайда өмір сүрген едіміз. Кейіннен жоңғар шапқыншылығы шықты, жоңғар шапты, Абылай хан ақ туының астында жиналды, ол жиналып болғанынша сонау арқадан Қабанбай, Бөгенбай, Баян, мына жақтан Жалаңтөстер, мына бер жақтан Ағыбайлар, бұлардың бәрі Наурызбайлар бас қосып бірігіп жұмыла жұдырық боламын дегенше Қаратауға дейін алып қойды жоңғарлар. Сондықтан Қаратаудың басынан көш келеді, көшкен сайын бір тайлақ қосып келеді, қарындастан айырылған жаман екен екі көздер мөлтілдеп жас келеді деген. Енді өздерің ойлап қараңдаршы, қарындасыңды жаудың қолының астында қалды дегенше бітті, өлгенім артық қой. Содан да бізде Жамбыл облысы, мен өзім Жамбыл облысынан болғандықтан Қантауында Амрақай деген жерде ең үлкен соққы бердік жоңғарға, жеңдік ақыры. Енді қысқаша айтып жатырмын да, енді бұл неге сондай, неге орыстың астында құл боп қалдық, соны түсініп келсін. Өйткені болашақта сендер осы нәрсеге тағы ұрынып қалмас үшін түсінікті болу үшін айтып жатырмын. Жеңдік, содан аста төп той жасады, Қабанбай өлді, Бөгенбай өлді, Наурызбай өлді, олардың асын бердік, жылын бердік. Сосын жаңағы ең үлкен сорақы нәрсе Құранда Аллах тағала не дейді? Маған серік қосқан, халыққа серік қосқанды кешірмеймін, қаласам қалғанын кешіремін дегенге қарама қарсы Аллахқа серік қосып, Алла жар болсын, әруақ қолдасын деп кеттік. Әруақ қолдайтын дәрежеге жеткізіп қойдық. Біз әруақты сыйлағын қалып едік. Кешегі қайраттың әруақ сыйлайтын болса, бізді мені осы жағында ғана бір өзбектер лақтырып кетті, былайша айтқанда ақшамды төлеп алып үйімді бітірмей. Қайраттың әруағы ана Францияға жеткізбей қылқындырып қалдым, қайтып алып келіп беретін. Екеуміз тез өскенбіз. Сондықтан біз Алла жар болсын, әруақ қолдасын деген соң Алла тағала Құранда не дейді? Ондай қауымды дейді, кім маған серік болса, мен дінім ұстанбаса, ол қауымды өз өзімен тастап қоямын дейді. Сөйтіп бізді тастап қойды, тастап қойған соншалықты Әбілқайыр барды да өз ара оған Қытай тескен жоқ, жоңғар тескен жоқ. Әбілқайыр не қылды? Барды да ақ патша Екатеринаға барды да мені қол астыма алшы деді. Дұрыс қой, сөйтті де өтті. Одан барып жаңғыр менікі де алшы деп ол да өтті. Міне сөйтіп құрыдық. Әйтпесе Ресей деген бізді жауламақ түгілі бізге сөйлеуге қорқып дірілдеп отыратын. Өйткені тоқтамыстың сонау хандығынан бері Алтын Ордаға былайша айтқанда налог төлеп отырған едім бұлар. Сондай мына жақтан Қытай бізден қорыққаннан, көшпенділерін қорыққаннан үлкен заборын салып алған Қытай қорғаны деген. Айналықта сол Аллахқа жазғанымыздан ана қазақта айтады, адамнан сұраған екі көз шығады, Аллахтан сұраса екі бүйір шығады деп. Сөйтіп екі көзім шығатындай жағдайға
жетіп, орыс бізді қуана-қуана қарсы алды, қоласына алды, жайлап-жайлап елімізді жаулай бастады, переселенцтерін жіберді, біздің жерлерімізге сонда Жетісуға дейін келді, қазақтарын жіберді, ермақты жіберді, басқасын жіберді. Соғыстан кейін революция болды, тағы да қызыл ақ боп екіге бөлді, соғыстық, үйттік, бүйттік, не керек, Әлі би, Жангелдин басқалардың бәрі қызыл болып шықты, қазақтың жартысы ақ болды, сонымен не керек, дінін сақтаймын, малын сақтаймын дегендер Қытай асты, негізі Қытайдың өзінде Қытай қорғанының бер жағындағы жердің бәрі қазақтың жері. Мына оралмандар бар ма мұнда? Солар олар оралман емес, олар өзінің ата жұртынан келген бауырларымыз. Өйткені ол Қытайдың қорғанынан ар жағы Қытайдың жері, бер жағының бәрі біздің жеріміз. Баян өлгенің бәрі біздің жеріміз. Моңғолиядан келгендерді моңғол деп кемсіткен адам, ол ақымақ, тексіз адам, сорлы адам ол. Сондықтан ол оралман емес, ол өз ата жұртынан келген. Просто граница бөлінді, ол соның ар жақта алып қойды. Өзбекстандағы ана Мырзашөл, Қарақалпақстан жартысынан астам бәрі біздің жер. Орынбор, Томск, Омск, Түмен, Астрахан, Сарытау, Саратов, бұның бәрі біздің жер. Орынборды білеміз, Қазақстан астанасы болған. Орынбор, білеміз ғой бұны. Бұның бәрі біздің жерлер еді. Сондықтан ол жақтан келгендер оралман емес, бұнда бір басты назарларға алғандар, бұл патриоттық кеш болғандықтан. Енді содан не керек бізде алып келді, совет үкіметі бізді қырқып бөліп берді, ақ мешітті бері қарап астаналарды бетті, осы жіліктің майын жайлап сора бастады. Қазақтың мәңгүрттенудің ең алғашқы сипаттары басталды. Сонда бір кекті қазақтар қарсы тұрды. Былайша айтқанда Аманғали деген бір батыр болған, мына кейкі батыр бар ғой, қызылдармен де соғысты, ақтармен де соғысты. Сол сияқты Аманғали деген бір өлеңді шамаменен есімде жоқ, бірақ атымды қойған екен Аманғали осы жүрген Жаманбеди ел ішінде бір тентек жүрмей ме екен, несіне соңы ма түстің бәрін бірдей деген сондай бір өлең бар едім. Қызылда ақта бұны құдаламын ғой. Сөйтіп енді ол артта қырды, жойды, осы не керек, құлдық қанттың дінсіз қалдырып кигізді. Кигізген былай тұрсын, 32 жыл қолды әдейі ашаршылық жасап құртты. Өзбекстан ол кезде аман болды, Қырғызстан аман болды, өз Қазақстан тағы құрылды. Оны тарихтан білесіңдер, қанша қазақ қалды? Бір 6 миллиондай қазақ қалды. 6 миллион қазақтың 37 жылы 6 миллион қаланы қазақтың 3 миллионы қатын балаш кемпір шал дейікші, кемпір әйел азаматтар, 3 миллионы еркек кіндік дейік. Оның былайша айтқанда 1 миллионы 60-тан асқан шалдар болса, 20-ға жетпейтін жастары болатын болса, 2 миллион еркек кіндік қазақ бар еді. 400 мыңға тарихтан білесіздер, мына сайлау білетін шығарсыздар, қанша халық жауы болды? 400 мыңға жуығын халық жауы болып кетті ма? 400 мыңдай халық жауы. Кім құртты оны? Сидоровтар, Николаевтар, Ельциндер келіп құртты ма? Путиннің атасы келіп құртты ма? Жоқ, осы өзіміздің аталарымыз. Өзіміздің атамыз үш адам қол қойды да, Ахмет, Жау, шпион сияқты жүрді, подозрительный. Мағжан, Сәкен, Ілияс, Бейімбет, Тұрар. Үш адам қол қойды, үш қазақ қол қойды. 400 мың халық жау болса, үш адамға көбейді, 1 200 000 сатқын болды ішімізде. Бұл тарих ішінді қоғасы ертең күні өз өздерімді бекем болу үшін айтып отырмын, мен бір өз өзімді жаман әйтіп отырған жоқ. 1 200 000 сатқын соның бәрі испарицияда жоқ болып кеткен жоқ. Ұлы Отан соғысында бәрі өліп қалған жоқ. 1 200 000 400 мыңға халық жау атылып кетті. 1 600 000 ар жағында 400 мың сен тимесең мен тиме батырақ қой деп тығылып бүрісіп отырған қазақтың ұрпағы қалды. Қазіргі бір текті азаматтар шығып жататын болса, Ерғаным жеген Мұхтар Шахановтар, ана Бекболат Тілеухандар шығып жататын болса, мына Қайрат Рысқұлбековтер шығып жатса, сол 400 мыңның ішіндегі ұрпақтар еді. Енді келіп сол қазақтың қаймағы кеткеннен кейін не қылды? Бұларды билеу оңай болды деді, кейін Ұлы Отан соғысы болды. Ұлы Отан соғысында бәрібір жауынгер халықтың біздің осыншама ақ найзаның күшімен, ақ білектің күшімен алып қалған ұлан байтақ жерімізден қалған ата бабамыздың бәрі кеттілер қалған екен. Төлеген Тоқтар, Талғат Бегелдинов, қасым Қайсен, мысалы Рахымжан Қошқарбаев, бұлардың Әлия Молдағұлы, Мәншүк Мәметов, бұның бәрі қазақтың ар жағында кетті жауынгер халық екенінің бір белгісі. Қандай басқа республикада екі совет одағының ата-аналарының қызы бар, қарындас бар мысалы деген сияқты. Ал мағыл қош келдік, содан бері біз орыстандырды, целинизді ашты, зектерді әкелді қазіргі астананың төңірегінде. Қазақты орыстандыру басталды, сібір халықтарының бәрінде қазір Хакас, Тува, Чукча деген елдер бар, бұның бәрі орыстанып кеткен. Қазір олардың өз ұлт тілінде сөйлейтін халық қалмаған.
тарихтан білесіңдер, интернетті ашыңдар, қараңдар, фамилиясының бәрі Николай Иванов Сидоровтар. Айналдырып келіпті, әкепті қазақты да сондай кезде 86-ға дейін жасап қойдық деді. Бітті. Бұл малдарға кімге бақташының таяғын берсек, сол бұларды барып жүре береді деді. Бітті. Көлбесінің байқұс көлінде бәдіп жеңдімде осы нәрсе болды деді. Бірақ тағы да Ұлы Отан соғысындағы кешегі ата бабамыздың әбден бітті ау деген рухы әлі де сынбаған екен да. Ол қазақтың жастары болып оянды. 86 жылы 16 желтоқсанда айналдырған 20 минут, 18 минутқа созылған пленумда Қонаевты алып тастады да, орнына Ульянов облысының бірінші секретары, былайша айтқанда қазірше мысалы Жамбыл облысы дейміз, ана Қызылорда облысы дейміз, сол сияқты Орал Ульянов облысының әкімін алып келді да, Қонаевтың орнына қоя салды. Сендерге түсінікті болсын деп айтып отырмын, кішкене секретар, ана мынау деп сол заман тілімен сөйлемей. Қазір мысалы Назарбаевты ООН, СЕФ, ЮНЕСКО, Шанхайский бірбәлер, соның бәрі жиналып келсіңдер, Евросоюзы бәрі жиналып келсіңдер, сендер адам құқығын таптап жатсыңдар, сендерде демократия болмай жатыр, давай Назарбаев орнынан келсін, орнына бет-бет барып Жириновскийді әкеп бас шығып қойса, не істейсіңдер? Мақұл көндік деп отырасыңдар ма? Не істейсіңдер? Міне біз де сөйтіп көтеріліске шықтық. Біз ол кезде жариялық демократия деген өз бейбіт шерумен өзіміздің мақсатымызды білдіріп, Колбин келсін, орнына қазақтан басшы болсын, әр елге өзінің көсемі болсын деп шықтық. Содан кеш кезінен тұрдық осы алаңда. Мысалы, Қайрат Рысқұлбек бауырым сонау екеуміз, ол 66 жылғы, мен 68 жылғымын, екеуміз бір жылға оқуға түскеміз. Ол қазіргі қазгасаға, ол кезде АСИ етін, мен политехническая институтқа түстім. Екеуміз сол жылға түскен едіміз, мен қызыл дипломмен бітіріп түскен едім. Колледжді. Содан енді алаға кеп түнімен Қайраттар өзінің жастарын көтерді. Мына орталық оқу орындарында осы сендер Скиға, Азбиға, Бақтыбек, Иманқожа, Құрманғазы, Айтқожа, Үсіпхан, Сейтімбеттер аралап, түнімен аралап сендер осы жастарды ертең алаңға шығып, наразылығымызды білдіріп, қазақтан басшы болсын деп айтайық деп, бүкіл анау Киров заводына аралап шықты. Жоғары қазақ жақта Ермұхамет Қуандық дегендерге аралап шықты деген сияқты. Содан ертеңде осы алаңға жиналдық 16-17 күні. Жиналдықта наразылығымызды білдірдік. Колбин кетсін, Далой Колбин қазақтан басшы болсын деген ұранымызды айтып, қазіргі киім, ол кезде киімдердің Шамшықалдаяқтың жай өлеңетін, менің елім, менің жерім гүлім болып егілемін, жырым болып төгілемін. Осыны айтып тұрдық. Кеш келдім тұрдық. Кейбір жастар осы құрылымдарға төмен қарай кетті, халықты тағы жинаймыз деп. Жазушылар одағына барды. Олжас, Олжас деп, Олжас ол кезде жазушылар одағының басшысы еді. Олжас шық, Олжас шықпай қойды. Қазір ол да бір аузын білеп, бір патриот болып жүр ғой. Содан да алаңға қайтып келіп, кешкі сағат ақшам уақытта күн батардың алдында 20 мыңдай адам жиналды. Наразылығымызды білді. Камели дейді, Бендібаев дегендер ол кезде үкімет басшылары долар шығып, осындай трибунаға шықты. Қайтыңдар, күш қолданамыз қазір дегенде зірк-зірк кетіп еді, қармен атақылап қуып жібердік. Енді қараңдар, бір қызығы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев иә басшымыз қазір. Оппозиция өкілдері айтады, Назарбаев сол кезде тығылып қалды дейді. Шықпай қойды дейді. Ал оған жағымпаздар айтады, Назарбаев сол кезде халықтың алдында колоннамен кете берді дейді. Ол да өтірік, ол да өтірік. Екеуі де өтірік. Өйткені де жоқ, тығылғаны да жоқ. Бірақ мына Бендібаев, Қаменедин сияқтылар трибунаға шығып қайтыңдар дегенде, ол кісі керісінше осылай түсіп алдымызға келді. Ең алдыңғы қатарда тұрған мен. Сол бірінші қатарда тұрған милиционер танып мені ұстаған едім. Келді да жастар, жігіттер, қыздар, түсінемін наразылықтарыңды. Иә, дұрыс сендерді, бірақ күш қолданады. Ана әскерді көрдіңдер ма? Бірінші қатарда совет милиционері, өзіміздің қазақтың милиционерлері болған 3-ші курс студенттері, қазіргі жоғарғы милиция мектебінің. Қалқан, бастарында каск, ол нәрсені өмір көрмегенбіз біз. Сонымен ана бір әскерлерді, соларды бекер алып келген жоқ. Ресейден, Тәжікстеннен, Грузиядан әбден мықты дайындалған спецназ дейді ғой, соның жігіттері бойлары 2 метр, сонда кейбіреулер 7-10 өскен айырықшылықты білмейтін, сондайларды алып келіп, өздерің ойлап қараңдаршы, 15 мыңнан 20 мың аралығындағы әскерді алғызған. Мұхтар Шахановтың 90-95-90-дар соның бәрі айналдырған 20, осы сендер дейді жас
Жас, қолында не? Қолында қасы жоқ, қолында дөңгелегі жоқ, жігіттер мен қыздарға 20 мыңға жуық солдат алғызған. Анау емес, спецназ. Содан айтты, сіздер қолдан алып қорқамыз, қайтсаңдар болатын шығар деп сөйтіне алды. Жоқ, аға, неге сіз болмайсыз, неге ана Әуелбек болмайды? Деп өзіміздің немізді алдық. Енді мен ескерттім, ай, қиын болады-ау деп басын шапап кетті. Енді есімде қалған Қаракөл жағасы, или Қаракөл шапсы болды ма, сонда еміс-еміс қалған есімде. Енді қараңдар, сосын бізге шықтық делегация. Бірақ өкімет үйінен адамдар кетті, қазіргі әкімшілік болды өкімет үйі. Не наразылықтарың бар, білдіріңдер, айтыңдар деді, арамыздан 4 адам шықты. 4 адам шығып, кетіп бара жатыр, қолымызға жаңа өзіміз наразымыз, әр елге өзінің басшысы болсын деген сияқты жаңағы нелер талаптарымыз бар ғой. Соны айтуға кетіп бара жатқанда біз шуладық, өздерін таныстырып кетіңдер, әйтсе ертең жоқ қылып жіберуі мүмкін дедік. Төртеуі трибунаға шықты да, ішінде әйел адам, үш еркек, бір әйел. Әйел адам өзін Ахметованы деп таныстырды. Бір жоғары оқу орнында мұғалімім деді, үлкен мен сендердің жасым үлкен ғой, бірінші мен сөйлейін деді да айта бастады. Конституция Лениннің ұлттар саясаты жөніндегі тезистің өзінде әр облыста Қырғызстан, Өзбекстан, Қазақстан болсын, қай жер болсын, әр облыс деңгейінде бірінші басшы жергілікті ұлт өкілінен болу керек еді. А бізде 4 облыста орыстар отыр, сол кезде интернетті табасыз, Гурьев тағы бір 4 облыста орыстан басшы болды. Енді кеп республикаға орысты қойды. Бұл өздерінде қарама қайшылығы. Біз қазақ. Мен мысалы ұл таптым, ұлым бар. Мен ұл туған кезде қалжа жедім, ұл таптым деп. Сонда біз қалжа жегенде қазақтан бір ел басқаратын ұлдың тумағаны ма деп тұрып. Былай факт бойынша, заң бойынша және өзің қазақи, біздің менталитетіміз бойынша бәрі жағынан келіп айтқан кезде бүкіл ел шуылдап, қолдап, айқайлап, ұрандап кеткенім соншалық төртеуінде қолайғын мұратты арқада алып кетті. Біз жібер дедік, олар жібермеді, содан төбелес бастады. Бірінші қатардағы милиционерлердің кейбіреулері ұрған, ұрса ұрған шығар бізді. Бірақ көбісі асаңнан ұрған жоқ. Бірақ ана ар жағында артында тұрған 2-3-4 қатар өкімет үйін қоршап тұрған еңгезердер алып-алып орыстарын, бас қылықтарын бізге қарай бас салды. Жемтік көрген қасқырдай болып. Әбден дайындалған қолдарында дубинка, саперлік күрек, мынандай күрек басы өзім. Ербол Сыпатаев сол кезде сол күректен шүйдесі жарылып, бәйінсәді қайтыс болды. Тіл тартпай кетті. Абалаған иттері бар. Сонымен осы жерде түнгі сағат 2-ге дейін ит жығыс болып, біресе біз қашамыз, біресе олар ана қоршауда қалып қояды. Осындай сендерде жасымыз бар. Қалды қоршауда дейміз, қайтадан жүгіреміз, өрген тіркелімізге қарамаймыз, аналар босатып аламыз, солдаттарды ұрамыз, олар қалып қалады, скорый помощь жүреді, оған студентті де солдатты сап береміз. Бір кезде машиналар келді, ана төбесінде су шашқышы бар, мұздай су, дала, 25 градус аяз. Сол сондайлармен шашты, алдармен лавовый сындыра алмайтындай тор жасап қойған, бұның бәрі әдейі дайындалған ба түсінбейсің. Сонымен ақыр не керек, 17-сі, 18-сі, 17-сі күні түнгі сағат екі кейін болды көтерісті. Енді қара, енді тоғы керін айтқанда мақыл басты, жаншыды, қуды, ұстады, бәрімізді қамады. Содан 99 қыздар мен жігіттерді соттады. 2000-дай адамдарды оқу орындарынан, қызметтерінен, оқуынан шығарды. Анау Жолдасбеков атында ағамыздан бастап жаңағы ректорлықтан кетіп тағы қудалауға түсіп деген сияқты. Сонда мына сөзімен қысқақ сығап айтып нағы мына қайратқа жаққан жала не еді? Сот заңында осында Гүлнәр деген апай бар, мына Жандосова Береговойда тұрады. Сол кісімен өткенде осыдан 2 жыл бұрын бір жұмыстармен кездесіп қалдым. Мен Қайрат Рысқұлбектің бауыр екенсің, естідім айналайын ай деп жаңағыда бір көз жасын сығып алды да жаңағы айтты Қайрат туралы. Қайраттың соты болған кезде мен қатыстым дейді, мен практикант едіммін дейді. Сонда Қайраттың айтқанын сөзіне бүкіл зал болып жылады дейді. Алып кетуге келген жаңағы сапыра жүрген конвойдың өзі жылады дейді. Қайрат айтты дейді, иә, алаңға шыққаным рас. 20-да ол кезде, 20-да өздерің ойлап барыңдар, көтеріске шыққанда, соты болып жатқанда 21 дедім. 21 жасар бала не көрді? Әскерден 2 жыл келді, болды, басқа оқуға түсті, бір қызың қолынан ұстаса ұстаған шығар, бір бетінен сүйсе сүйген шығар, одан басқа не көрді? Өмірде не көрді? Өзіміз 8 балалы отбасыдан шыққанбыз, әкеміз затемник,
шешеміз салушы едім. Сонда қайраттың айтқаны, қарамды, мен дейді алаңға, қонайыптың күйін ғана үйттеп, қайтадың қонайып тұрсын деп барған жоқпын. Қазақтан басшы болсын деп бардым. Әтер бір қазақтан басшы болсын. Назарбаев болама, жоғалдың сайындаған болама, жоғалды басқа біреуін болама, Мұрқымбаев болама. Қазақтан басшы болса болды. Және 2000-дай жастарды көтеріп апарғаным расын ойындаймын. Және алаңда қазақтың қыздарын ұрып жатыр, қамап жатыр деген кезде, күл болмасаң гүл болдырып отыратын ер қара атанып жүрген еркегім мен емес, нағыз ерге лайықты Құдайға шүкір менде намыс бар деп айтқан. 20 жаста. Аң екеш аңның дейді өзі жануар. Еркегі ұрғашысына мүйізісі мүйізін, тұяқсы тұяғын көтерген емес. Қайраттың хатын алып оқысаңдар, интернеттен тауып аласыңдар. Ешкімнің жаз үшін жазып берген хат емес, 21 жасар жасар баланың жазғаны. Еркегі ұрғашысына мүйізісі мүйізін, тұяқсы тұяғын көтерген емес. Яғни сиыр мен бұқан сүзіп жатқан көрдіңдер ме? Айғыр мен биені таласып жатқан көрдіңдер ме? Ең құрмаса қораз мен тауықтың шоқысып жатқан көрдіңдер ме? Шоқса қораз мен қораз, айғыр мен айғыр, бұқан мен бұқа деген сияқты. Соны айтып отырды, жануардың өздері көтермейді ғой бұл ұрғашысына. Оңғасында біз адамзат деген адам ататын тараған адамның ұрпағы емеспіз ба? Сол қарындастарымызды шашынан сүйреп ұрып жатыр деген соң келдім, ажыратып аламын дедім. Иә, сол кезде милиционер, енді фамилиясын атамай ақ қойшы, мына запись жүріп жатқан шығар бұл жерде, ұят шығар, оңды балалары бар шығар, фамилиясы бар, приговор да бар. Иә, мына кісі, мен бұны ұрғаным рас, ана айтқан ғой осы ұрды деп. Иә, мен ұрдым бұны. Иә, айналайында мен саған ана қарындасымның шашынан сүйреп алып бара жатырмын, жібер деп едім, жібермедім, жібер деп тағы айттым, жібермедім. Яғни дейсің маған, сен жібермей қойды, ана ей бітті, ана қыздың екі нәрсе бар, алдында құлаш екен, орнында ажыратып алдым дейді да, алып қалдым дейді. Сол үшін жаңағы сотта айтып отыр, мен ұрған осы қайрат керек деп. Иә, ұрдым дейді, және мен сол үшін бұдан кешірім сұрамаймын дейді. Керісінше мен бұны мақтан етіп қарындасымды алып қалғаныма, егер осы оқиға қайталанса қайтадан соны жасар едім деген кезде бүкіл зал болып жылап жіберді. Е, ол жерде ату жазасына үлкен жаза алайын деп отыр, өздерің ойлап қараңдар. Ана біз шынында біз қорықтық дейді анасы өзінен. Ойбай ай, мынаған мен біз енді ату жазасын береді деп ойлаған жоқпыз дейді. Бір 20 жылды арқалатып жіберетін шығар деп кәдімгідей қылықтады дейді. Бірақ қайтып алып айрат дейді. Қазір министрлер бар небір, ана іс болып жатыр ғой енді, іс қозғалады, жеп қойды. Олар қайраттың жасынан екеу үшеуін жасап қойды. Ішкені алда, ішпегені артында, мінген самолет жатқанын түстесек, солар істі болып қалып жеп қойған миллионда, соны барып істі болып іс қозғай қалса, Храпунов сияқты қашып кетті біразы. Біразы инфарктта байсан төрінен шықты, біреуі сотталып еді, әлімен кешіріп ойбай 5-6 жылдың өзінде жылап еңіріп ішқұса болып жатыр. А қайрат не көрді? Солардың жасын біреуін көрген жоқ. 21 жасында сол кезде қайраттың приговорын оқысаңдар, 300-ге жуық машинаны қиратып қатысқан дейді. 200 бір бәле милиционер тұрған. А терминатор, боевик дегендерін жолда алып. Енді ақылы кінә ала берсе, және Савицкийдің өліміне кінә алды. А мына білесіздер, Сатбаева Фурмановада, Сатбаева Фурмановада қайрат жүрген едім достарыммен, қасында екі досыммен. Савицкий, Сатбаева 90-да қайтыс болған. Ана народный дружинник халық жасақшысы, ол өз өзінен жырылап алаңға шығып кеткен ғой, қазақты басам деп. Сөйтіп өзінің пиғылынан тауып отыр, сол жерде бір жігіттердің астында қалып қалды ма, сөйтіп өліп қалған. Соны қайраттан көрді, енді әйтеуір жасыра беру керек болды ғой. Және қасындағы екі досы бірге жүрген, тура 11-ден 15 кеткенде, 11-ден 45 кетіп, 12 жарымға дейін қайратты көрген жоқпыз деген екеуі. Насанды негізінде бірге жүрген. Сол кезде барып қайрат өлтіріп кеттігі. 20 000 адамның арасынан зырылдап отырып, Фурмановты Сатбаева жақсы білесіңдер ғой, шүкір оқитындар. Зырылдап отырып өтіп өтіп барғанда, аяққа барғанда Савицкий тепкілеп өлтіргенде қайтадан екі досын тауып алған. Қандай не десеңші, барахолкадан адастым. Радиорубкаға барып хабарлап жатып, бәлебайыншы қатарда тұрмын деп әрін жабасың ғой бір біріңді. Өтірік те бұның бәрі жала. Неге қайратқа ату жазасын беру керек болды? Өйткені қазақтың рухын сындыру керек болды. Екінші қар көтерілсеңдер тура осындай любойын қарып тастаймыз деп керек болатын болса. Осындай пиғылмен істеген едім. Сол үстеп қайратқа ақыр не керек?
Букетті әлді кеп, негір жалан жатты кеп, ең соңында ату жазасын берді. 21 жасар балаға ату жазасын берді. Сол кезде тағы да қайрат кешіріңдерші, білмей қаптым, жаспын қой, түсіріңдерші жазамды деген жоқ, білесіңдер ә бәрін. Ату жазасын алыңыз 5 жыл, 6 жыл болса тақтап жатыр ғой. Ату жазасын бергенде, үйше қасқайып тұр, қазақ деген затым бар, қайрат деген затым бар. Еркек тоқты құрбандық, атам десем атымдар, қасқалдақтай қаным бар, бозторғайдай жаным бар, алам десем алымдар деді. 21-де жасым бар деді. 21 жасында. Сондағы қайратқа ату жасын берген кезде, өзі да, камера смертник деген болады, сол жерде жатып, үйге хат жазады. Алда жалда кездесуге келіп қалсаңдар, бір тал роза гүлін ала келіңдерші дейді. Бөлме сәнсіз болмасын дейді. Бір қонақтар келіп қала ма дейді. Ей, камера смертникке қаяқ қонағы. Просто ана анамның көңілін көтеріп жатыр. Өзі ату жасына кетіп бара жатса да. Маған жазған хатында айтады керісінше. Аяққа анама дұқ беріп жатыр. Міне аяққа келіп маған жазған хатында айтады. Әр есік сықырлаған сайын, бір адамның аяғының ізі даусы естілген сайын, мен ату алып бара жатыр ма деп қорқам дейді. Қорқады енді өлім деген оңай емес қой. Келіп ату жазасын берді, сол нәрсемен ашуланып барып атасса жақсы ғой. Тұрып қояды ғой. Тұрып қояды. Бір жыл күтіп жатқан ғой. Күнде әкетеді, күнде әкетеді деген сияқты. Сонда анама жазған хатында айтады, анашым Мәскеуге барып әуре болма дейді. Олар есігінен кіргізбеді түгіл, тесігінен салатпайды дейді. Бұл жерде мені бір құдай болмаса ешкім шығара алмайды. Бұл былайша айтқанда заказной нәрсе болды дейді. Әуре болмай ақ қой дейді. Өйткені ол түсініп тұр қазақтың рухын сындыру үшін бір адамға жаңағы кішкене бір актив болып соған орап ату жазасын беріп жіберді. Және сол кезде неғыл дейді, әуелі құдай сосын халғатқа сенемін дейді. Мен халғатты өте жақсы білем, кішкентайынан айтқан бетінен айтпайдым дейді. Интернетте үйге жазған хатын тауып алып оқысаңдар болады. Енді онда үйткен мен айтқан қайратта, я қайрат сот болады, 3 жыл берем ба, 30 жыл берем ба, тек қана аман бос, мен сені шығарып аламын деген, әділдік жолмен шығарып аламын деген едім. Соған кәдімгідей қанат бітіріп солай қылып айтып отыр. Кейін бүкіл Венгрия, Чехословакия, Германияның сол жақтан хаттар келе бастады Горбачевқа. 21 жасар балаға ату жазасын беру мүмкін емес. Серийный убийца болмаса. Сондықтан оны бұл әділетсіздік, біз сендерге жаңа нота жібереміз, санкция жібереміз деп сөйткен кезде қазір Ресейге санкция қойып жатыр ғой. Сол сияқты жағдайдан қорықты ма, 20 жылға түсірді қайратты. Бірақ 20 жылға түсіргені бар болсын, Свердловскаға етаппен алып бара жатып, жалғыз өзін Семейден түсіріп алып қалады, жалғыз өзін. Неге? Өйткені ойларында, ана Ресейге барса өлгенін естімей қалуы мүмкін, қазақтың ортасында кеше Абай туған жер, өз тұрған жер, осы жерде қазақтың сарыарқасында қолдан өлтіріп, аналардың несін орындады ғой жаңағы 20 жылға түсіріп шетелдің. Енді бәрі қазақтың рухын сындыру үшін сол жерде қайратты өлтіру керек болды да, қазақтың бәрін көрдіме бәрін өлтіреміз еді. Соны істеу керек болды, істеді де. Қасына Власенко Кузнецов деген екі рецидивист отырғызып қойды. Қайрат күреспен айналысқан, мектеп интернатта оқығанбыз екеуміз. Мен бокспен айналыстым, менің өзімді күреске апарып беріп сүйрелеп жүрген сол едім. Сонда қайраттың екеуінде, ана екеуінде шамасы, екеуміз төртеуінде шамасы жететін жігіт едім ол. Комсомол комитетінің 7-ші класында секретарь болды бүкіл мектеп бойынша. Осындағы студсовет болды неде, қазгасада. Енді сондай алып жігіт, сондай болып сөйтіп екі бір дақиқтың қолынан өле қалу мүмкін емес еді. Және ол асылып өліп тұрған жерінде, асылып отырған жерінен, және ол майды қасына Власенко майкасы болады. Бірінші дәлел. Екінші дәлел, оның өзінің жол қапшығынан екі таза майкы шығады өзінің. Қайраттың кірпиясы бір орыстың майкасын мойнына орамақ түгілі ұстауға жеркен еді. Асылуға майкі керек болса өзінің таза майкасын алады еді. Үшіншіден Власенко хат жазады әкеме 92-ші жылы. Мені жақында мен бостандыққа шығам, мен Қайрат туралы бүкіл нәрсені білем, мені өлтіріп тастайды бұлар шындықты жасыру үшін. Сондықтан мен өміріме гарантия берсеңдер, мен бүкіл шындықты айтамын дейді. Мен сол хатты алып Мұхтар Шахановқа келсем, Мұхтар Шаханов тура сондай хатты Мұхтар Шахановқа жазыпты, ол да алып отыр екен.
оны қалай гарантия береміз өміріне дейді. Ой, нағыласыз, алғызып алады, айтқызып алады, одан кейін ауылға алып кетер, одан іздеп барып өлтіре ма, қоя ма, ауылға барып қойма қыз қойын. Содан сөйтіп біз, мынау дұрыс екен, барып жиналып барайық деп, Мұхан бәрін жиналып барғанша, ол бостандыққа шықты, бірақ та өткен жоқ, пышақтап өлтіріп кетті. Сөйтіп шындықтың бәрі жабылды дейді. Жоқ, жабылған жоқ. Аллах тағала бәрін көріп тұр. Шаңын тозаңда жақсылығында, жамандығында қайтарылады деп отыр. Енді сол совет үкіметі қазақтың рухын сындырдық деді. Бірақ сол біз бірінші болып қарсы шыққан кезде мына академик Сахаровты білесіңдер, атом бомбасының негізін қалаған Ресейдің. Соның әйелі бар, Наталья Мамарова Бондар фамилиясы, Бондар. Сол осы 5-6 жыл бұрын Санкт-Петербургта ма, Москвада ма бір жиында айтады. Бүкіл 15 республика рахметті сонда 86 жылы көтеріске шыққан Алматыдағы қазақ жастарын айту керек деген. Енді қара, бізден кейін Грузиялар көтерілді, Сахада көтерілді, Прибалтикада көтерілді, яғни сонда бір бәйтеректе үлкен болып тұрған қаусап, бір жел құрбет 91-ші құлап қалды. Каримов барып алған жоқ, Әлиев барып алған жоқ тәуелсіздікті. Дұрыс па? Өйткені Аллаһтың қалауымен сондай болды. Енді тәуелсіздік мемлекет біз. Тәуелсіз мемлекетпіз, иә, қайраттар, кешегі Кенесары, одан бергі ата-бабаларымыз аңсап кеткен тәуелсіздікті алдық, иә, себепкер болды 90 көтерілісі. Ендігі жағдай 91-де тәуелсіздік алған кездегі мына ел басын айтып отырып қой, алдымызға келді деп. Ал Хамениддиннің иттігін айтайын. Хамениддин деген ол кездегі қандай басшылық деді? Идеологияның хатшысы Колбинға барып айтқан. Я этот момент 20 лет ждал деген ғой. Сен сияқты ұлы орыс халқының азаматы келуін 20 жыл күттім ғой мен соған деген ғой. Қандай тұрасың? 37-дегі сатқын ұрпақтары. Қайратты қасындағы екі дос саттым. 37-дегі сатқындағы ұрпағы. Әкем уақыт деген шықты, түрмеден шығып келді. Түрмеден шығып келді, мен тауып алдым, мына куәгер. Жібере беріңіз, кете беріңіз шықтым. Мына кім деген бар, Нидер Фокина деген, по праву человекада жүрген. Сол қазір тоқтар апай тірі, тоқтар әркен уақыт болсы қайтыс болып кетті. Біз төртеуміз баласы бар, бесеуміз үйінде мен шақырып жатыр деген соң түрмеден шығып келді әркен. Магаданнан босанып келді, 8 жылға сотталған. Мені көріп құшақтап жылап қайратқа рахмет деп, қайрат тірі болса мен рахметті тізерлеп тұрмайтын қайратқа деді. Егер қайрат болмағанда деді, мен де аты жазды болмаса мен де мен ең бірінші ұйымдастырушылардың қатарына қосар ма еді деді. Өйткені қасындағы екеуі әркен уақыт бізді үгіттеп жіберді деп айтты. Қайрат айтпай қойды дейді. Жоқ, мен бұл кісіні танымаймын деп айтты. Қанша орысша ұстап болады. Егер қайратты мойындаған кезде ол соларға жіберетін бе еді дейді. Сондықтан кейінгі қайраттың қайсарлығы ол кез келген қазақтың кешегі біздің ата бабаларының қайсарлығы рухының өлмегендігі. Ол мен бауырым болғандықтан ғана емес. Ол сондай қайсар жігіт 21 жасарда бүкіл қазақтың рухын көтеріп кеткен еді. Орыстар керісінше орыстар Құранда аят бар. Кәпірлер айналады, амалда Аллах үстем дейді. Өз пайдаларын орап әкеп, иә, бір жігіт қайтыс болды дұрыс. Бірақ қазақтың рухы көтерілді. Қайратты ақталмай тұрған кезде 7 сай, шымкенттіктер бар ма, 7 сайдан? Қайрат Рысқұлбек атындағы парк бар ма? Сол паркты қайрат ақталмай тұрып, ауыл ақсақалдары кенттің ұрпағы, комсомол атындағы парк еді, не бұрын? Қайраттың атынан беріп жіберген. Қандай ерлік? Өз кезегінде. Я біза 91-ші жылы тәуелсіздік алып 16-шы декабрьде мартта қайратты ақтады. Январь, февраль, март. Неге? Назарбаевтың кектілігі. Қозы көрпеш, Қарбозов деген өткенде менімен кездесіп қалды осыдан 2-3 жыл бұрын. Талғатай қайратын қалай ақтарғанын білесің ба дейді. Мен ол кезде мен бүкіл ана саққан жігіттердің түсініктеме алып келіп жазғызып, өтірік свидетель куәлерін бәрін алып келіп комиссияға өткізіп өзімше терлеп жүрмін ғой енді. Енді қайраттың алдына берген уәдем бар ғой аманат деп. Сонда жаңағы қозы көрпеш Қарбозов айтады, әлі де осы тірі ғой, Назарбаев мені шақырып алды дейді. 92-де тәуелсіздік алғаннан кейін бір ай өтпей январьдан сол шақырып алды дейді. Сен ана Қайрат Рысқұлбек туралы оқыдың ба деп? Жоқ деп. Оқы депті. Оқы. Сен оның қандай жағдайда болғанын, қандай ана рухы жоғары
үлкен жігіт екенін білесің ба? Сен соны ақта деп. Ақта деп. Прокурор ғой. Сонда мен алып кеп кірістім, бүкіл бәйнесін оқыдым, өмір байлығы қайратты ақтауға бірде бір үлескер болған, себепкер болған сол Нұрсұлтан Назарбаев деді. Кейін кезде сол енді қазіргі елбасының кейбіреулер жамандайды оппозиция, кейбіреулер жағыппаздар мақтайды, олай емес, қалай бар солай айтуымыз керек. Өйткені ол сол кезде біздің қасымызға келіп алдымызға келіп тұрмаса, Алла тағала оны елбасы патша қылып қоймас еді. Бір тағы біз халық соған лайық болады деп. Ендіге басшы болып отыр, тәуелсіздік деген сонда мына сөзімді аяқтай алып 97 біз тәуелсіздік алған кезде қандай еді? Бізде завод, фабрика деген болмаған ғой. Ресей, Беларусия, олар әбден құлықтың шегіне жеткен халық қой бұлар. Әдейі салмаған ғой бізде. Тек шикізатымыз сора берген, сора берген 95%-ымыз солар алып отырған. Қайтып күн көремін деді. Қайтып күн көремін деп, ең соңынан барып Назарбаевтың тәуелсіздікті қазір алсам, мына жақтан Қытай бас сала ма? Итак, олардың Қытайда келгендер бар шығар, кітаптарында Балқашқа дейін біздің территорияда оқытады. Дұрыс па? Қытайдың жерінде оқытады. Қытай бас салар ма екен? Мына жақтан басқасы бас салар ма екен деп, иә. Нұрекен шынында да ол оңай шаруа емес, елді ұстап қалу. Былай жатқанда бір көтерер, әрең тұрған атты қарғасы қаусап. Бұны ары қарай тұлпар қылып шығару оңай шаруа емес, кез келген қасқыр емес, кәндеңдеп құйрығына тартса құлап қалатын деп отырған едіміз Қазақстан. Бірақ ана жақта Қытайды әппе деп, кімді Ресейді жезде деп үйтпейді, Абылай ханның кешегі тура Абылай ханның амалын Нұрекенде жасады. Патшаның құдай көріп тұр, мен ешқандай ана кішкентай кезімізде бір нәрсені шын сендіргіміз келетін болса, оллахи билляхи деп айтып жүрген ғой. Солдың негізгі сөзін алып көріп тұрғанда валлахи деген сөзден шығады екен. Аллахпен ант етемін деген. Иә, Аллахпен ант етемін, мен Назарбаевтың ешкімі де емеспін, маған осы уақытта бір тиын бермеген, бір көмек жасамаған мен семьяма. Бірақ неге айтып отырмын? Елдің бірлігі кешегі Қайрат қайтыс болған қазағым деп бәріміз үшін құрбан, мен құрбан болайын деген мына тәуелсіздікті кім көрінген шайқалтуға қақысы жоқ. Бұл кешегі қайраттардың қанымен кеткен тәуелсіздік. Сондықтан ана өткенде жер дауы, иә, ұрыс жала жатты. Зибан Косырев деген оңбаған кешегі сол коммунистердің тұқымы сол нәрсе жер сатылады деп еді, қазақ сеніп қалды. Сеніп қалды, бөре түре келдік. Е, конституцияда жазылып тұр ғой деді. Сөйтіп айтты ғой Назарбаев. Е, аққа қарамен жазылып тұр, жер сатылады, сатылмайды, шетелге деп тұр. Қаяқтан шығарып жүрсіңдер деді. Сөйтіп еді, шайтанның екінші нәрсе шықты, арендаға берілетін болды, жалға берілетін болды Қытайға. Егер олар Қытайға беріледі екен, дұрыс шыққанымыз, біздің оған қарсылық білдіргеніміз дұрыс, бірақ жаппай көтеріліске шығамыз деп, көтерілісті көргенбіз біз қандай болатынын. Соғыс қандай болғанын көргенбіз. Бірақ қазір ол кезеңінде көтерілсеміз, қазір көтеріліске шығатын болсаң, көкемді былайша айтқанда көзіңе көрсетеді. Неге? Өйткені Сириядан көрдім, Украинадан көрдім, ана мұсылман мемлекетті анау мына деп не, е, мынау өркениетті деген өзіңнің Қазақстаннан мықты Украина өзі теңселіп кеткен жоқ па? Яғни сені көтеріп көтеріп не қылады? Сол кезде біз айттық, халыққа айттық, тоқтау салдық, фейсбукта жатып басқа да ей халық қоя тұрыңдар, хат жазайық патшаға, арендаға берілмесін жер, сатылмасын дұрыс, 300 мың 500 мың қол жинайық та жіберейік, бір ай күтейік, жауап болмайтын болса сосын барып шығайық, наразылығымызды білдірейік. А мыналар не қылды деді? Жоқ, кеттік давай, кеттік, кеттік давай, кеттік. Ақыры не болды? Сол кезде егер де шынында да біз кетіп қалатын болатын болсақ, мына жақтан оған демократияны тұншықтырып жатыр дейді, әскер шығарады деді, демократияны тұншықтырып оған келеді, мына жақтан Ресей келеді, мынау орыстардың тұқымын таптап жатыр деп 90-да не қылды деді? Қазақтың жастары көтеріліп роддомдарда орыстың әйелдерінің қарын жарып балаларын далаға лақтырып жатыр деп ана әскерді сөйтіп алып келген еді. Соған сенді олар, өйткені қазақ кеше Жапонияның шпионы дегенге сенген қазақ, ол орыс тем более сенеді. Сол сияқты мына орыстың астында орыс құқын таптап жатыр деп енді олда факт, ақиқат олай болу мүмкіндігін көрсетіп қойды. Қырымды алды ма? Алды. Лугансктіні алды ма? Алды. Луганск деген біздің Қостанай сияқты. Референдум өткізіп жіберсе бәрі қосылады, тұрып кетіп қосыламыз дейді. Мына жақта итак Балқаштыға жерді біздікі деп жатқан Қытай ол жетіп келеді, ана жақтан Америка келеді, онымен деп олар келеді, сонда жалға бермен бүйтпең бүйтпең бәлсініп отырған көтерілеміз, шығамыз, көрсетеміз, береміз деп жүрген қазағым құл боласың, қызың күң боласың, жеріңді тегін бересің. Алла сақтасын әрине.
Сондықтан кез келген мәселеде көрінген айтағына үріп кете беретін ауылдың жаман иттері сияқты болмай. Сөзімді аяқтай келіп айтқанымыз, негізгі тәуелсіздік дегенде 30 жыл деген оңай шаруа емес. Бақ, 25 жыл егемендік, тәуелсіздік болды. Ол да оңай шаруа. 25 жасарлар қол көтеріңдерші. 25 жасар қол көтеріңдерші, онда тұрған. 25 жоқ па, одан да жас па, 23-22 десіңдер ма? Қанша? Есінші курстарсың шақырды. Енді қараңда сонда да бақ, 25 жыл деген не? 25 жылда не, қандай жетістікке жетесің? Үй сала аласың ба 25 жылда? Машина ала аласың ба? Бала шағаны өсіріп, өндіріп, өрісіңді кеңейте аласың ба? Болмайды ғой. Сол сияқты мемлекет біз сондықтан бір жағынан бас шығарайық, бір жеңнен қол шығарайық, қай уақытта болатын болса, бұл ел, елдің барғанына байлар ұмтылып кетпейді. Байлар самолетін бұрыр дегізетті, фұрыр етіп ұшып кетеді. Қаймана қазақ қаламыз сорлар. Сізбен біз қаламыз. Мен бұны бар ғой, жаным ашығандықтан, мен бұны сезгендіктен айтып отырмын. Өйткені біз сөйткеніміз сол қарапайым, қарапайым ғана затердіктің отбасынан шыққан. Қайрат та сондай еді. Біз бұл жағдайды білген едік, түсінген едік, түсінгендіктен ол қасқайып тұрған едік сол кезде халық үшін. Сондықтан ол және әуел Құдай сосын Талғатқа сенім деген сен қайратты құрмет етесіңдер ғой. Иә. Қайрат құрмет етіп сеніп кеткен маған да сенетін шығарсыңдар. Сондықтан қай уақытта болатын болса, біз сабыр сақтап, артын бағамдай, иә, әділетсіздік деген болып жатыр. Иә, кейбіреулер бостан босқа сотталып жатыр, кейбіреулер байдың баласы бала басып кетіп, қашып кетіп құтылып жатыр. Бірақ бәрібір заң аясында шешіліп жатыр кейбір нәрсе. Иә, ол құтылдым деп отыр, бірақ Құдайдың алдында құтылмайды ертең күні. Құдайдың алдында ол сорлайды, бұл дүниеде ұрпағын біреу сөйтіп басып тастайды, басып кетеді, тәуіп етпесе. Өзі қозаққа кетеді сол үшін. Анаған қақсы алып береді. Ол өлген адам шағын болып болды. Сондықтан қай нәрсе деп ол. Ертең сендер де оқу бітіресіңдер. Сендер де бір мамандықтың несі құлағын ұстайсыңдар. Бірақ кейбіреулер ұстай алмай қалуы мүмкін. Базарға кетулері мүмкін. Бірақ ол деген үкіметке тісімізді ақситын қажет жоқ. Я болса кейбір Фейсбукта отырған тапшаның астына кіріп алған ырылдап үрген кәнден сияқты болмай. Өйткені олардың көбісі кімдер? Былайша айтқанда орысша айтқанда обиженный дейді ғой адам. Өмірден жолым болмаған, журналистикадан тағы болмай қалған, сендер сияқты оқып көріп, малдай көріп жұмысы жоқ деген сияқты арып арап бері жүреді. Не істейді? Тәртіп Фейсбук отырады, қарайды, бүйтеді, анаған лайк басады, мынаған безеді, шошаңдағандарға қосылады. Өйткені Фейсбукта отыру үшін де уақыт керек қой. Уақыттарың бар ма сендердің? Иә, айналасыңдар, оқисыңдар. Қайрат деген былайша айтқанда ең отличник және спорттан мықты қазір мектебінде 45 минуттық ютубтан тауып алсаңдар ғой қайрат туралы деректі фильм түсірді мына Алматы каналы. Сонда қайраттың кім екенін түсінесіңдер. Батыр десең батыр, спортсмен десең спортсмен, қыздарға жанашыр десең қыздарға жанашыр. Ондай адам қазір бар ма жоқ па миллионнан біреу бар шығар. Бірақ иншалла алла тағала осы отырған баршамызды деген сияқты аллахпен ант етемін. Шынында да сендерді қайраттан да асқан батыр болса екен деп армандаймын. Қайраттан асқан батыр болуларыңды Аллах нәсіп етсін. И ұрпақтарыңда солардан болуды нәсіп етсін. Аллах тағала елімізге бейбітшілік беріп, халқымызға аман болып, ырысқ несібесін мол етсін.